Алматының мемлекеттік орталық мұражайында 12-ші рет музей түні шарасы өтті. Жанданған жәдігерлер алматылықтардың назарына ұсынылып, концерттік бағдарламада ұйымдастырылды. Біздің тілшіміз де бұл мәдени шарадан қалыс қалмады. Ағартушы педагог Ыбырай Алтынсарин білім қоңырауын соғып алматылықтарды оқуға шақырды. Бұл жаңа кинотуындының түсірілімі емес, бар болғаны музей түні шарасының кейіпкерлері. 2006 жылдан бері дәстүрлі түрде ұйымдастырылатын музей түнін қарсы алуға жыл сайын 10 мыңға жуық алматылықтар мен қала қонақтары қатысады. Экспозицияларды жандандыру дегеніміз, мысалы, көненің үні деген экспозициямызда өзіміздің аңыз болып кеткен Қорқыт атамыздың өмір баянын айта келе сол кісінің өнерін насихаттап, қобыз күйлерін орындап көрсетеміз. Музей түні шарасы алғаш рет Германияда 1997 жылы өткен болатын. Кейін бұл бастама әлемнің өзге елдерінде жалғасын тапты. Музей түні шарасы аясында ерекше көзге түсетін интерактивті бағдарламалардың бірі монеталар сыңғыры деп аталады. Көне жәдігерлердің ішінен Алматының 1000 жылдық тарихынан сыр шертетін 13-14 ғасырға тиесілі түйіндарды кездестіруге болады. Алматының 1000 жылдығын сыр шертетін жәдігерлер, көне артефактілер әрине біздің музейде аз емес, көп. Оған арнайы былтыр 1000 жылдық болғанда біз арнайы көрме ұйымдастырғанбыз. Ол көрме бүгінгі күнге дейін жұмыс істеп тұр. Өздеріңіз білесіздер, сол кезде жаңа 1000 жылдықты дәлелдейтін көне монеталарда болған. Музей түні шарасына оқушылардан бастап еңкеген кәріге дейін қатысты. Олардың әрқайсысы өзі үшін қызықты деректерден хабардар болуға тырысты. Маған ұнағаны, бұл жерде неше түрлі картинка бар, және мамонттың сүйектері ұнады. Неше түрлі тастар, жерден табылған тастар, найзағайлар және Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламның киімдері мен жайнамазы ұнады. Содан кейін маған бұрынғы болған соғыстағы заттар ұнады. Неше түрлі тиындар ұнады. Алтынға боялған қыз бен бір жігіт ұнады. Олар өте мүсінге қатты ұқсады, бірақ олар тірі адам екенін айыра алмайсың. Ыбырай Алтынсаринді көрдім, ол бұрынғы замандағы Ыбырай Алтынсариннан алмай қалған, ал Қорқыт атаны көрген жоқ. Жыл сайын өтетін музей түні шарасы алматылықтар мен қала қонақтарына ерекше әсер сыйлады. Жадыра Жолдыбаева, Нұрбек Есімхан, Хедлайнер.